Теміртау қаласында заңсыз майнинг фермасын ұйымдастыру фактісін қаржылық мониторинг агенттігі Қарағанды облысының прокуратурасының үйлестіруімен анықтады. Күдіктінің Теміртау қаласындағы өндірістік база аумағында металл контейнерлерде криптовалюта өндіру үшін арнайы жасалған есептеу құрылғыларының кешенін орнатқаны белгілі болды. Тінту барысында объекттен 156 бірлік майнинг жабдықтары және басқа да қосалқы құрылғылар табылып тәркіленді. Қазіргі уақытта алдын ала тергеу жүргізілуде. Тергеу аясында Қазақстан Республикасы қылмыстық процесстік кодекстің 201 бабына сәйкес басқа ақпараттар жариялануға жатпайды. Ағымдағы жылдың басынан бері заңсыз майнингтің фермаларын ұйымдастырудың 11 фактісі анықталды. Олардың қылмыстық табысының жалпы сомасы 440 миллион теңгені құрады. Тергеу барысында 269 миллион теңгеге майнингтік жабдықтар тәркіленіп, 373 миллион теңгеге цифрлық активтер өндірілді. Сотқа жіберілген тек 2 қылмыстық іс бойынша ғана жалпы қылмыстық табыс 216 миллион теңгені құрады. Осы істер шеңберінде 1,1 миллиард теңгелік мүлік пен 30 миллион теңгеден астам цифрлық активтерге тәркіленді. Айта кетейік, криптовалюта өндіру саласындағы заңсыз қызмет елдің экономикалық қауіпсіздігіне нұқсан төндіретін тәуекелдердің туындауына әкеп соғады. Тұтынушылар мен кәсіпкерлерге электр энергиясын жеткізудің іркілуі және тапшылық тәуекелдері артады. Қаржылық мониторинг агенттігі аталған қызмет түріне тиісті лицензия болған жағдайда ғана рұқсат етілгенін ескертеді.